Абайлаңыз, көктайғақ. Өткен мереке күндері қалалық 3-ші ауруханадағы жарақат бөлімінің көмегіне 222 петропавлдық жүгінген. Олардың 60-ы сүйектерін сындырса, 30-ға жуық тұрғының сіңірі созылып кетіпті. 3-ші қалалық аурухананың жарақат бөліміне қала тұрғындары медициналық қызмет алу үшін күн сайын келеді. Дәрігерге жүгіну себептері әртүрлі. Бірінің сіңірі созылып кетсе, енді бірінің сүйектері сынған. Көбіне жарақат алатын солтүстік қазақстандықтардың саны мереке күндері артатын көрінеді. Мәселен, 8-ші, 9-ші наурыз күндері жарақат бөліміне 222 адам жүгініпті. Олардың 100-і жеңіл жарақат алған, ал 60-ы сүйек сынығымен келсе, 28-інде сіңір еттері созылып кеткен. Әрдайым мереке күндері жарақат алатындардың саны артады. Көбіне бұлардың барлығы көктайғақтың салдарынан. Наурыздың 10-ында да жарақат бөліміне 40 шақты адам жүгініпті. Абырой болғанда тек 12-сінде ғана сынық табылған. Тағы 8 адамның сіңірі созылған екен. Солардың бірі Лариса Цокала. Таңертең дүкеннен келе жатқанмын. Далада көктайғақ, соның салдарынан тайғанап құлап түстім. Нәтижесінде міне тізем ісіп кетті. Дәрігерлердің айтуы бойынша мұндай жарақаттар көбіне асыққандықтан болады. Мамандар солтүстік қазақстандықтарға қоғамдық көліктерден түскен кезде абай болу керектігін ескертеді. Көктайғақта жарақат алдым. Енді міне жұмысқа шықпай үйде отырмын. Почаще чистить надо. Көліктер қатынайтын және де адамдар жаяу жүретін жерлерді жиі тазалау қажет. Әрдайым құм төгіліп отырса осындай жарақаттар да болмаушы еді. Риат Шони, Денис Севков, Владимир Боровков, муниципалдық телеарна.